Сәлем, сәлем, достар! Бүгін мен жалпы модадан қалып қалса да, цветная вечеринка ұйымдастырып жатырмыз. Соған қонақтар күткелі жатырмын. Кішігірім ет асып жатырмын. Ет пысып, уже әбден езіліп кетті, бірақ біздің цветная вечеринка ойнайтын қыздар әлі жоқ. Нанды жайып қойдым. Мына жақта мыналар ойнап жатыр, шашып тастаған бәрін. Ал мына жерде бауырсақ пісірдім, жаздай жапқан осенний салат, қияр. Мынау менің мектебімнің берген кулегінің ішінен шыққан конфет. Мынау өзіміздің Ақсу қанты, мынау өзіміздің клубника, мынаның бәрі өзіміздікі. Қазір осы жерде ет жейтін боламыз. Мен цветная вечеринкаға мынандай көк түс таңдадым, сондықтан мынандай кофта киіп алғанмын үстіме. Магазинге барсақ, қысқасын айтқанда, көк түске арналған зат өте аз екен. Содан мен мына жасұлан жасқыранға тағатын фартукты өзімше сатып алдым, кішкене бір әдемі болып көрінсін деп. Одан кейін мынандай заттар, міне, сатып алдым. Енді біз қалта көтерімді, аса қымбат емес. Чупа Чупстың өзінен мынандай көк түсінің өзінен де аз екен. Содан кейін енді ұқсайды ау, мынау кішкене фиолетовый лау, но бірақ көкке де ұқсап тұр ғой деп осыдан алдым. Енді көк түс бізде ауылда болғандықтан, көп зат жоқ болып тұр, бірақ әйтеуір қолымнан келгенше алдым. Мынандай көк түсте бір горилла сияқты бір не бар екен. Және міне, тағы да өзіміздің Қазақстан шоколады дәуінен алайын десем, бір штугінің өзі 750 теңге екен. Содан мен 150 теңгеге Қазақстан шоколадын алдым. Мынандай, міне, осындай көк түсті. Қазір цветная вечеринка ұйымдастырсақ деп жатырмын. Әркім өзінің түсін таңдап жатқан шығар. Енді мынау туы да тұр екен, оны да алғым келді, бірақ осы ыңғайлырақ сияқты болып көрінді. Бұйырса, қазір көреміз. Асыны адал тұрмысқа, амандық келесі мейрамдар. Алла! Цветная вечеринкаларыңыз құтты болсын! Ал сізді қандай цвет? Черный цвет. Сізде ше? Сары. Сары. Сізде ше? Ақ. Ақ. А менде көк, бірақ көк точно шықпайтын сияқты. О, Құдай, тұра тұрыңыз. Кіріңіз. Тұра тұр, Мақпал, шығасың ба? Жоқ, жоқ болды. Жанна тәте, кір. Дұрыс, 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 дұрыс болды. Мә, осылар сөйтеді ғой. Бірдеме істей тұр, Марат. Алдана ма? Мә, біз осылай ойнайық десек, мыналар сөйтеді. Қазір, тоқта. Жүр, Адико, көтер ал мынаны. Қазір келеді, міне, мама. Мақпал, болмайды, мына көтеріп ал. Көтеріп ал. Да. Бұл видеоны жасауда өзінше бір жұмысы көп, короче. Еңбектену керек екен, оңайшылықпен түспейді екен. Шығыңдар, ей, шығыңдар. Бір, екі, үш. Мә, мә, мә. Сары цветте, сары балапандар не деген әдемі, күшті екен. В общем, оңай емес екен ғой бұл не. Мына соткамен ТикТок, Фейсбук, Инстаграм несі бойынша соған сал ыңғайланып түсіріп жатырмыз. Ал мына соткаға Ютубқа сәйкестендіріп түсіріп жатырмын. Бұның өзі еңбек. Асылым берген. Ой, мына Асылым бүлдірді ғой, Марат, тұра тұр. Мақпал, Асылым, шақыр енді. Қайтадан шақыр. Жабамыз. Иә, о, күшті кетті, күшті кетті. Болды ма? Жаңа жылға бір тілек тілеп жіберіңіз. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Жаңа жылдан, жаңа жылдан жаңа жыл жете беріңіздер. Әрлеріңе бақыт тілеймін. Дендеріңіз сау болсын. Рахмет сізге. Келіңіз. Рахмет. Иә. Рахмет. Мә, мынау не деген керемет сыйлықтар. Міне. Дана, бермедім саған. Мә. Рахмет. Міне, қандай сыйлықтар. Жаңа жылдық көңіл күй. У деп кішкене айғайлап, көңіл күй. Айтко, қайдасың? Айғайлап қойсаңшы кішкене. Жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Иә, әр отбасында осындай балалар шулап, осындай дастархан шашылып, тек жақсылыққа жайылып тұра берсін. У! Жүріп жатыр. Hadi. Қолмен ұстама сен аяндағын. Кетші міне. Қолмен ұстамасаң болмайды анау. Шарт ұстамасаң. Соны айттым. Шарт ұстамасаң болмайды. Қолмен шарт ұстамай, Жанар ұстап тұр ғой. Ұстайсың, шарт ұста ол. Ұстамасаң болмайды, аузыңнан шығып кетеді шар ол. Оны мен неге Қолмен жіберме сен. Аузыңнан шарды алма олай. Алмайсыз аузыңыздан. Иә, ауыр. Міне, енді босалды. Жоқ, видимо, бар ғой, қолмен ұстамайды. Қайта. Сіз ұстап тұрмайсыз. Қолмен ұстамайды, негізі қолмен ұстамаса шығады. Әйтпесе қолмен ұстап тұрса ешқайсысы шықпайды. Жоқ, ана шардың ішінде. Бұлар мен көтеріп бере беремін. Ой, ой, қалай көрдің? Қолмен бәрін ұстап тұрсың ғой. Жаңа жібереді. Ау, ау, ана, иә. О, солай істеген. Ол осылай Жіберіп ойнайды. тұру керек. Әйел, сен қазір кім Осылай жібереді? кем, Ақбал, сен аласың. Әйел, сен жібереді, алдында. Аша сал, иә, алдында ішсең болды ғой, сен. Аха. Қанша қылып сөйлейсің бәрін? Отыр қолмен. Санави, санави. Мә, 5000. Мә. Құтты болсын. Акимат алып кетті деп қойыңызшы. Акимат алып кетті. О, балам. Aa, су көп zaten. Алып сияқты. Ауыздарда көрсетіп қуанамын кетсе эмоция. Әне, жан да сияқты. Ана жер су болмады. Сөйтіп тұрмын ғой мен. Қара, толып тұрса да, мен ойнап келе жатырмын. Иә. Марат, сен қолыңды ала тұр. Мына қолымды. Жандар көрінбей қалды. Е, көзді көзі сен. İterisi kere bu işte. Ермек аға, бұзбаңыздар. Ойынды бұзды ғой. Марат, Қыздар, қолыңнан мына көрінбей қалды. Сол толып үшін тұрса да бірден бірден можно, ойнады. оказывается, ойнауға. Иә, конечно, ебін Можно, просто мен говорю, дастарханның мынандай өнерлері жер. Ya sol yani sol үзіліп кетеді. Дастарханмен әлі, короче. Жоқ, мен ана үйден мықты Ол солай болу керек қой енді сол. Мына қара, толып Ойын міне, мен сол. жеңді. Иә. Таза жеңіс. Мына болады екен. Сен де тұра тұрдар, үйге бумага алып келейін. Нан бар ғой, аккуратно тартсаң болады екен. Болады, төртеу. аккуратно тартсаң. Әне, кетті. Болды. Міне, мен жеңдім. Ура! Мынау болмайды енді. Міне, мен барамын. Иә, адам.